Ертең Аманат партиясының кезектен тыс 25-ші сез өтеді. Саяси ұйымның жұмысына еліміздің барлық аймағынан делегаттар қатысады. Бұқара алдағы съезде бірқатар мәселенің түйіні тарқатылатына сенімді. Әсіресе халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталатын бұл жиын қордаланған проблемаларды дер кезінде шешуге мүмкіндік беретінін айтады. Съезден біз жақсы сынақтар күтеміз. Мысалға, медицина жағы жақсарғанын қалаймыз. Білім, образование жайлы айтқым келеді. Біріншіден, жатақханалар көп болған қараймын. Жатақхананың ішіндегі жағдай жақсы болған қалаймын. Көптеген гранттар бөлінсе екен. Қарияларға немесе сондай қара жұмыс істейтін өкіл азаматтарымызға жылына бір рет болсын ем шара алуға көмек қолын мүмкіндік берсе. Халықты өзіне көп тарту үшін Аманат партиясы сайлауалды бағдарламасында неғұрлым көкейтесті мәселелерді көтеріп, соны орындауға тырысатын шығар деп ойлаймын. Күтетін көптеген жаңалықтарымыз бар. Ол бірінші партиямыздың 75% жаңа адамдар келіп жатыр, жаңа тізімдер. Оның 31% әйел адамдар, ал 29 жасқа дейінгі жастарды қабылдап жатыр. Оның өзі біз үшін өте керемет көрсеткіш. Ең бірінші енді рөлдерін бірі ол жер мәселесі мен жастар мәселесі деп ойлаймын. Сондықтан да бұл съезд еліміздің халқымыздың өркендеуіне және де бейбітшілігіне алып келетін ең бір алғашқы қадамдардың бірі деп ойлаймын жаңа Қазақстанды құру үшін. Бір атап өтетін ол жаңа адамдар келеді. Жаңа адамдар келгенде жаңа оймен, жаңа пікірмен келеді. Жаңа бір деммен келеді десек болады. Сондықтан осы мынау алдымыздағы сайлау бір сонымен қызықты болайын деп тұр.